Астана вокзалында жолаушылар жүгін тексеретін 8 аппарат қойылды. Олар сәуірдің бірінде тестілік режимде іске қосылады. Қазақстанның барлық өңірлерін мұндай техникамен қамтамасыз ету үшін Қазақстан темір жолы компаниясы 2 миллиард теңге бөлді. Қазір әскерилендірілген темір жол күзетінің 150 қызметкері жүк тексеру бағдарламасын меңгеріп жатыр. Келешекте тағы 300 адам курстан өтеді деп жоспарланып отыр. Олар елордада салынып жатқан жаңа вокзалда жұмыс істейді. Айта кетейік, мұндай шара қоғамдық орындардағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін қолға алынып отыр.